бүгін махаббатты негізді Димаш осы Диерсқа сыйлайтын болады. Сондықтан да қапы қалмаңыздар, қымбатты көрермен. Ал біз соның дайындық барысын міндетті түрде өздеріңізге жеткіземіз. Енді Алла біздің жанымызға бұл жанкүйерлердің барлығының жиналғаны бекер емес. Өйткені өздеріңіз көргендей Димаштай ұлды алашқа ғана емес, әлемге сыйлаған әкесі Қанат мырза тұр. Қанат мырза, қобалжуды түсінем, көңіл күй қалай, дайындық қалай? Рахмет, бәрі де жақсы. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бүгін қолдау білдіріп, бүкіл жан сезімін білдіріп, махаббатын жолдап жатқан бүкіл жұртшылыққа керемет тірек болып тұрған біздің халқымызға шын жүректен алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген тыңдармандарға алғысымыз шексіз. Бүгін біздің көңілімізде, біздің өмірімізде үлкен мереке. Тойдың болғанынан болатысы қызық дейді. Осы дайындық жұмыстарымен енді бір аптадан бері осы жерде құрылысы бар, басқасы бар жүрміз. Енді бүгін енді аман есен, жаңбыр жаумай, ауа райы бұзылмай, адамдардың көңіл күйі бір тоғайып қайтатындай жақсы шара өтсе екен деген тілектеміз. Сол, сіздерге де рахмет. Бүгін Димаш негізі Алматының төрінде қаншама фанаттарды жинады. Түкпір-түкпірден келген қонақтар және де енді кідірісте де біз байқап қалдық. Сіздің де қонақ жайлығыңыз білініп ақ тұр, көрініп ақ тұр. Себебі енді қазақтың кеңдігі ғой. Қанша адамда жаңағыдай келіп сізбен амандасып, құшақтасып жатыр. Қалай үлгересіздер осының бәріне? Енді әркімде сыйлағанның құлы ғой, сондықтан үлкен сезімін білдіріп жатқан, қуанышын білдіріп жатқан ағайынға алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Сол кісілерден рухани қуат алып, солардың батасыменен, тілегіменен өркендеуге, күш-қуат жинауға толық мүмкіндік болып тұрған кезде адам қалай шаршайды. Сондықтан да осы сәтті пайдалана отырып, қолдау білдіріп жатқан, бүкіл шын сезімін білдіріп, әлеуметтік желіні ашып қалған кезде көптеген халық деген әдемі тілектерін айтып жатады, сол кісілердің барлығына да алғыс айтқым келеді. Біз өз кезегінде осы қонақтардың барлығына қош келдіңіздер дейміз, Қазақстанға, Алматыға. Құшағы кең қазақ еліне қош келдіңіздер дейміз. Енді Қанат мырза, осы бір сіздің ұлыңыздың атын айтқан кезде, Алаштың ұлының атын айтқанда, мына күлкінің астарында қандай жауапкершілік, қандай мақтаныш бар екенін сезу қиын емес ағайын. Мына орталық алаңның айналасындағы атмосфераны сезінсеңіз ғой, келесі концерттерде баршаңызға дәл осындай алаңнан табылу жұғысты болсын дейміз. Енді басты сауал Қанат мырза. Димаштың көңіл күйі қалай, дайындық қалай, дәл қазір ол қайда және дайындыққа, мына концертке қалай дайындалып жатыр? Димаш енді ешқандай құпиясы жоқ, дайындалып, таңғы 9-дан бастап осы жаңа ғана дайындық жұмыстарын аяқтады. Осыған дейін де біраз күн қатарынан дайындалып жатыр. Сондықтан енді көңіл күй әрине ең бірінші жауапкершілік, одан кейін қобалжу, толқуы бар. Содан кейін қалған енді бүкіл адамдардың пейілі мен Алланың тілегіне тапсырдық. Барлығы да дұрыс болады деген сенімдеміз. Лайым солай болсын, Енді Қанат мырза, жауапкершілікті түсініп отырмыз, сондықтан сізді көп кідірткіміз келмейді. Димаштайдың жанына барыңыз, жақсылап концертті ұйымдастырып, соңғы дайындықты аяқтап, елге, халыққа, әлемге ұсынайық. Ең бастысы мынау Диерстің және біздің ақ ниетімізді біздің ақ Димашқа жеткізіп барыңыз. Рахмет сізге. Жүздескенше.